Болмаған балалық шақ. Бірінші бөлім. Үржардағы Сарыөрпек. Әкем жарық дүниеден өтісімен біз Үржарға көштік. Алматыдағы үйімізден алғанымыз бар болғаны 2-3 шамадан киім кешек екен. Соны автобусға артып алып, шешемнің төркініне тартыппыз. Әкемізден 3 қалған ек. Үлкеніміз Маржан, ағам Данышпан және мен. Бұл қайғылы һәм күрделі күндер менің есімде әлбетте жоқ. Жасым бар болғаны 4-те ғана. Әкемнің түр-сипаты, кескін келбеті, мінез құлқы, жүріс-тұрысы туралы жадымда ештеңе сақталмапты. Жоқ, тұра тұрыңыз. Ауылда болу керек. Әкем мені көтеріп ап, атқа мінгізіп жатқан еді. Эверестке шыққан альпинистей алқымыма түсініксіз бір шаттық сезімі кептелгені есімде. Тек мені көтерген қуатты қол иесінің іңірде көшкен көлеңкедей бақиға сіңіп, түр-түсінің көзімнен бұлбұл ұшқаны жаныма қатты батады қазір. Болды. Осы естеліктен өзге санымда дым жоқ. Бақытты балалық шақтың барлық өмірдерегі осылай сүртіліп қалған. Балғын жанарымыз бен құлағымыз естіп көрген өзге жағдайлар да үшті-күйлі буланып кеткен. Жадымды қанша жұлмалап, қалтарыс-бұлтарыстарын сілкілеп көргенмен таста табылмады. Өкініштісі осы. Сонымен біз Үржарға көштік. Айтпақшы, Алматыдан әуелі Шұбартауға барып, бауырларын жоқтап, қайғы жұтқан күллі туыс-туғандармен әкемізді ақтық сапарға шығарып салыппыз. Сол күннің бірде-бір мезеті де есте жоқ қой. Кейін Асқар жаны жанатта шалқығыр ағам айтатын. Данышпан екеуіңді бейіт басына мен апарғам. Сен тыныш тұрмай, басыңды мәшиненің есігіне оңдырмай соғып алдың да, бақырып жыладың. Жұбатсам көнбейсің ғой, көнбейсің. Бір уақытта есіңді жинадың да, көкемнің бейітіне тесіле қарап тұрып, «Әй ағалар, неге менің әкемді көміп тастадыңдар?» деп айғайлап жібердің. Жұрттың бәрі саған қарай ошарыла қарап, жүзін тайдырып әкеткен еді. Әлгі сөзден кейін жасыңды бірден тыйдың. Бет-аузың енді ештеңеге мызғымастай сазарды да, өзің сұп-суық боп қатып қалдың, деп еді. Соны Асқар ағам кейін мен ержеткенде басын шайқап отырып, бір-екі рет айтқанды. Бозарып кеттің ғой, бірдеңе білетіндей деген еді жарықтық. Кім біледі, сол кезде менің байғұс бала жүрегім бірдеңені сезгенде шығар. Әкеміздің жетісінен кейін шешемнің төркініне көштік. Бұрынғы Семей облысына қарасты Үржар өзіне аттас ауданының орталығы. Қысы қақаған аязды, көктемі сұлу, жазы күннің мейірімді нұрына малынған, күзі жеміс-жидекке бай, табиғаты тамаша жер. Бір барып қайтыңыздар, өкінбейсіздер. Үржар қалың Найман мен Керейдің байырғы құтты мекені. Шығысында Тарбағатайдың тәкаппар шыңдары осы бір сұлу өлкеге ерекше бір асқақтық беріп тұратын. Үржарда адам баласының көңілді өмір сүруіне Тәңірім барлық жағдайды жасап қойған. Біз осында тұратын болдық. Үлкен үй деп аталатын үй нағашы әжем анамның 3 інісі, 1 сіңілісі тұратын қара шаңырақ. 3 нағашысы ағамның да енді шаңырақ көтеріп жатқан кез екен. Әжем зейнет жасына шыққан кісі. Анамның сіңілісі бойжеткен қыз еді. Ортасынан кіретін есігі бірінен біріне кедергісіз өте беретін 3 бөлмесі бар ескі ұзынша үй. Алдында үлкен ауласы бар, картоп, сәбіз тағы басқа көкөніс егілген бақшасының сыртында жылдылдап өзен ағып жатыр. Өзеннің жағасы кішігірім тоғай. Осындай қоңыр тіршілік кешіп жатқан ағайынның үстіне 4 кісі боп біз кірдік. Бұл үйдегі алғашқы кезең 4 жастағы менің есімде қалмаған екен. Тек кішкене ескіре бастаған шақта білетінім, көрші қолаң, туыс жекжат мені қияли бала деп атайтын. Оның өзіндік себебі де бар еді. Үлкендердің айтуына қарағанда, мен маңайдағы тәмам жұртты жинап алып, өзім бастан кешкен таңғажайып оқиғаларды баяндайды екем. Мысалы былай. Біздей пақырға басқа планеталарға шеккен сапарлар жайлы таңды таңға ұрып, елді еш шаршатпай әңгімелеп беру аса қиынға соқпайтын. Немесе сол кездегі КСРО-ның таңбамаңдай басшысы Михаил Горбачевпен өткен неше дүркін кездесулерімнің нәтижелерінен хабардар қылып жүру маған бұйым емес еді. Ол ма? Менің әңгімемді қызықтаған қауымға үйдің қасындағы тоғайдан
кинодан атын жиі еститін Гитлермен кездесіп, әңгіме соққанымды паш етемін. Жұртта ду күлісіп, айта түс, айт дегендей, менің естеліктерімді тыңдау үшін үйінен арнайы ала шыққан кәмпит пен прәндікті жейдемнің етегіне уыстап төгеді. Әлгілерді аузымды бұлтаңдатып жеп алған соң, мен де адаммын ғой, шөлдей бастаймын. Әңгімемді ертең жалғаймын деп міндетсіне тамағымды кенеп, ишара білдіру мұң жақын маңайдағы дүкендерден лимонад әкелінеді. Бұл кезде пақырыңыздың қиялына жарықтық өзі жете алмай шексіз кеңістікте жылаңдай ирелеңдеп аласұратын ғой. Тархун әкелінсе сол кезде ол лимонадтан қымбатырақ тұратын. Мен сөзсіз жаңа тың естеліктеріме көшем. Тархунның тәтті дәмінен хабар берген жасыл шиша маған кәдімгідей шабыт сыйлайтын. Көк шишаның пыш етіп ашылған дыбысы біздің санаға ана бір әңгімені баста деп белгі беретіндей. Тағы не айтар екен деп аузы аңқиып қарап тұрған ақ жүрек ағайынға сол сәтте көзіммен көріп, өз тілінде тілдескен қар адамы туралы қызықты ертегімді бастап кеп жіберем. Мен сонда, бәлкім, қар адамының тарбағатайда адам аяғы жетпеген шыңырау, шатқалдарда тұмса табиғаттың құшағында сүріп жатқан ғажайып өмірі туралы, оны көрген адамдардың айтқан әңгімелерін там-тұмдап естіген болуым керек. Әрі қарай қиялдың шаруасы еді. Охо, қар адамы туралы естеліктерім басталғанда, ауылдағы ең әңгімешіл деген қарияның өзін дуылдаған жұрттың маңайына еріксіз келтіріп кеңкілдете күлдіруші едім. Тау-тасты кезіп жүрген жылқысы бар, аңшысы бар, мені арнайы шақырып ап, әлгі албасты туралы айтып берші деп жалынатын. Тіпті дерсіз менің қияли әңгімелеріме өздері кәдімгідей сенетін де еді. Әй баладан бетер аңқылдаған бүлдіршіннің сөзіне сенген қазағым-ай. Менің нем кетті. Қойын қоншымды тәттімен дәмдіге толтырып ап, өз есебім өзімде мәз боп үйге келе жататынмын. Балмұздақ деген бір сиқырлы дәм келгенде ше, ой пәл десеңші. Онда кез келген фантаст жазушы қызғанатындай аңыз әфсаналарды дереу ойдан шығарып жіберіп, елді бір риза қылатын едім-ау. Шіркін. Балмұздақ ол кезде қат болған соң бұл қат дүниенің өтеуін біздің балғын миымыз аса ыждахандылықпен, аса бір еңбекқорлықпен орындайтын. Балмұздақ жер бетіне Үржардың шетіндегі әуежайға бөгде ғаламшарлықтар табақшасының қонғаны, бізбен маслихат құрғаны туралы қиялымызды ұштайтын. Олар бұрын осы жақтан ұшып кеткен қазақтар екенін мен әп бәрекелде деп тұрған тыңдармандарымды сендіре баяндайтынмын. Әй, ол табақшаға тарбиып мінгендердің руы кім екен деп сұрақ қояды бір кезде таяғына сүйеніп тұрған әлгі кеңкілдек қуақы шал. Найман екен, қой рас өздері айтты ғой ата. Әй, оларың өзінің атамекенде ғұмыр кешпей, неғып қаңғып жүрген наймандар, деп кейгендей басын шайқайтын қария. Ата, сіз өзіңіз найман емессіз бе? Найманмын балам. Онда сіз де басқа планетадан келген екенсіз. Не дейді құдайым-ау? Сізді олар сұраған өткенде. Әлгі біздің шүңірей шал қайда жүр деп. Әй иттің ғана күшігі, әй иттің ғана баласы, мә апаңның жайған құртын ала ғой. Иттің ғана баласы айтып тұрғанын қарашей, шүңірей шал дедім-ей. Я ата, олар найман дейсің ғой, нағыз найман екен, түрлері сізден айнымайды. Әй, бар бол иттің баласы, таппайтының жоқ. Міне көрдіңіз бе, мен жеген кәмпит я прәндік, ішкен лимонад пен балмұздақ маған өздігінен, өзенмен ағып жаңбыр боп аспаннан құламайтын, тегін келмейтін. Бұл мінезімді біліп алған ағайын күн ара менің әңгімелерімді тыңдауға әжептәуір дайындалып келетін. Мен де олардың көңілдерін қалдырмауға тырысам. Ұйқыға кетерде жаңа хикаяларды ертеңгі күнге дайындап жатамын. Ол үшін мен бала миым ұдайы жұмыссыз деп тұратын. Жаңа қырық өтірікті ойлап табу оңай деймісіз. Ол 1-5 минутта айта салуға келмейтін күрделі және машақатты жұмыс. Елді мезетпеу үшін айтылған әңгіме қайталанбауы тиіс. Оның үстіне айтылып отырған оқиғаларда қисын болу керек. Бір жерден сондай дүниелерді оқып алып, соған өз жанынан бірдеңелерді қосып, шұбыртып айта беретіндей, мен бұл уақытта әлі хаттани қойғам жоқ. Естіген білгенімнен құрастырам да, оған өз ойымнан адамның ақылы жетпейтін деректерді қосып, әдемілеп тұздықтап,
дәмдеп беремін. Сондықтан мен тәтті мәтті мен сусындарды маңдайтер адал еңбегіммен алатынмын. Қиял-ғажайып әңгімелер мен өзім ойдан қиястырған, ертегілерімді айтып тапқан нәпақамнан тең жартысын міндетті түрде науқас ағама әкеліп берем. Ол өз кезегінде маған салған суреттерін сыйлайтын. Ағамның аты Данышпан. Менен 2 жас үлкендігі бар. Нағашыларым оны қаршадай боп алып, үлкен кісілердің әңгімесін айтатын деуші еді. Туғаннан мүгедек боп қалған Даныш күн ұзақ отырып сурет салатын. Үнемі қабағы түйіліп, әлденелерді ойлап отыратын. Мен оның салған суреттеріне сүйсінуші едім. Бірде ол маған дәптердің бетіне салынған гүлдің суретін сыйлады. Шетіне бауырым Ақбергенге ағасы Даныштан деп жазып қойыпты. Оны мен хат таныған кезде оқыдым. Мектеп түгілі балабақшаның табалдырығынан аттамаған ағам сол кезде өздігімен қара танып, оқуды үйреніп алған. Әлгі суреттегі гүл тап бір тірі гүл сияқты еді-ау. Әлі есімде, жататын керуетімнің басына іліп қоятынмын. Таңертең оянған кезде ағама: «Дәкей, қарашы, сен салған гүл жел өтінде тұрғандай ырғала билеп тұр» деп таңғалатынмын. Ол соған мәз болушы еді. Ал мен болсам, ол суретті жоғалтып алдым. Әлі күнге дейін суретті сақтай алмағаным есіме түссе, өзімді жүндей түтемін. Данышпанның дерті қарақсатқыр КСРО-ның басшылығы жасаған Семей полигонының зардабынан пайда болған ауру. Әкеміз Шұбартау ауданының тумасы болғандықтан сынақ полигонына жақын жерде туып өсті. Тіпті оны өмірден ерте кетуі де осы ядролық сынақтардың салдарынан болды деп ойлаймын. Атам ол кісі жайлы алдыңғы бөлімдерді баяндайтын боламыз. Айтып отыратын: бала кезімізде Шыңғыстау жақтан алып Саңырауқұлақ секілді жалын көтерілгенін талай көргенбіз. Сосын қораның төбесінен шығып алып, жарылысты қызықтаймыз деп бірнеше бала жалбырап күтіп тұратынбыз. Бәленбай шақырым жерде әлгі күл мен оттан жаралған аждаһа көкке көтерілгенде, дем арасында біз тұрған қораның төбесіне бір қуатты толқын жетіп келетін. Жетіп келетінде дауыл соққандай екпінмен бізді қораның төбесінен домалата құлататын. Біз соған мәз болып күліп жатушы едік. Кейін зардабын әбден тарттық қой дейтін. Есімде, жаз шықса атамның бет-аузы қып-қызыл боп бөртіп, көзі жабылып, жүзі күн боп ісіп, түрі құбыжыққа ұқсап кететін. Атамның біз үшін үйреншікті бұл бейнесі күзге дейін жалғасып біртіндеп қайтатын. Ядролық сынақтардың зардабы тұқым қуалайды деп оқығам. Сол апайым екеумізді айналып өтіп, Данышпанға келгенде аяушылық танытпапты. Кейін естідік, әкем көзі тірісінде Данышпанды Мәскеуге апарып емдетем деп біраз әрекеттеніпті. Өкінішке қарай үлгермеді. Ол үшін салқар кезекке тұрып, қол жетпес квоталар алу керек екен. Қысқасы, машақаты көп шаруа дейді. Әлде сол кездің қанқұйлы саясатының ұстанымы бойынша дәрігерлер полигонның әсерінен мүгедек боп қалған балаларды эксперимент ретінде зерттеп, әдейі емдеуге асықпаған шығар. Ол жағы маған беймәлім, бірақ жүрек құрғыр соны сезеді. Әкемізді де үкімет жыл сайын шипажайға жіберіп, үнемі анализ алып отыратын деп айтатын шешеміз. Әке кеткен соң Данышпан кімге керек? Шешемнің түрі болса мынандай жағдайда ауру баланы емдетпек түгілі артық қимыл жасауға жағдайы жоқ. Туыстарын паналап отыр. Ағам екеуміз дос едік. Жаздың бір ыстық күнінде Данышпан екеуміз суға шомылайық деп, үйдің іргесінде ағып жатқан өзенге бардық. Сол күн есімнен еш кетпейді. Адам боп ең алғашқы рет өзенге шомылуға келіп тұрмыз. Суда жүзуді білмесем де, өзенге әдеттегідей бірінші боп мен қойып кеттім, ал аяғым жерге тимей қалды. Өзені бар болсын, мұндайда малтуды білу керек екен ғой. Оны кім ойлаған? Адам терең су болса батады екен, батқан соң тұншығады екен. Оны бізге кім айтты дейсіз? Ал тұншық, ал тыпырла, ал жанталас. Дүние шүркөбелек айналып бара жатты. Ағам менің батып жатқанымды ұқты ғой деймін. Ай деуге ғана шамасы жетті. Судың түбіне бір кетіп, бір шығып, қалтқыдай қалтылдаған мен жағада шырылдап жүрген ағамды көрем. Бір кезде Данышпан суға дір-дір етіп, киімшең түсті әйтеуір. Қолымды беріп үлгердім. Өзіне қарай тарта бастады. Жаным қалды, жағаға қалай шыққанымызды білмеймін. Су құсып жатыр екем. Ағамның алғашқы және соңғы ұрысқаны сол болды. Бірдеңені білдіріп қойсақ, нағашы апамның айтатыны бар: қазір ішіңнен шегін шығады бәлем деген. Данышпанның да естейтіні сол ғой. Маған ыза боп тұрып, суға неге секіресің? Жағаға жақын жерге түспейсің бе? Әне тұншығып едің, шегін шығайын деп тұр. Қара әне ішіңе деп айғайлады.